Қымбатты достар, бизнесмендерді қылмыстық қудалаудан қорғау тақырыбына қызығушылық танытқандардың барлығына және егер сіз қылмыстық процесс шеңберіне қалай болғанда да тартылған жағдайда өзін қалай дұрыс ұстау керектігі туралы ұсыныстарды қажет ететіндерге Дархан Дүйсенбековпен бірлесіп жазған «Қылмыстық процесте бизнесті қорғау» атты жаңа кітабым арналады. Кітап нақты істер бойынша іс жүргізу құжаттарының нақты мысалдарына қамтыған, алайда тұлғалардың айта жөндері, сондай ақ фирмалар мен компаниялардың атаулары адвокаттық құпия ұғымына қатысты этикалық, құқықтық және кәсіби себептермен жария етілмеген. Менің әріптесім адвокат Дүйсенбековпен жазылған кітапта сипатталған нақты қылмыстық істерге негізделген бірлескен жұмысымыз осы кітапта оқуды қызықты өтеді, ал ұсыныстар оқырман үшін пайдалы болады деген ойлаймын. Бизнесмендерге, заңгерлерге, ісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге және барлық мүдделі тұлғаларға оқуға ұсынылады.